Сәлеметсіздер ме? Learn-Capstorg деген программа жылдам, тез, түрлі тапсырма дайындай аласыз. Каналға жазылып, лайк басып қойсаңыз, бірінші танысатын боласыз бағдарламалармен. Түрлі қызықты тапсырма дайындай аласыз. Google-ға кіресіз, сол жерге Learn-Capstorg жазасыз. Бірінші осындай бет ашсаңыз, сізге көк папкалармен, көк жазумен шығу керек. Міндетті түрде өзіңіздің аккаунтыңызбен тіркелесіз. Жоғар жағында мен тіркеліп тұрмын. Бұл беттен өзіңізге қажетті тапсырмаларды таңдап ала аласыз. Все упражнения деп тұр, новый деп тұр, новый дегенді ашсаңыз, өз пәніңіз бойынша іздесеңіз де болады. Мына жерде пәнге қойсаңыз, түрлі тапсырмалар шығады. Соны новый дегенге қойсаңыз, осындай беттер ашылады. Түрлі тапсырмалар. Осы тапсырмаларды өзіңіз таңдайсыз. Міне. Мен кім миллионер болғысы келеді деген тапсырманы таңдап аламын осының ішінен. Сонда осындай бет шығады. Тапсырманы қалай дайындау керек туралы видео көрсетеді осы жерден. Бұл дайын тапсырманың қажеті жоқ. Сіз өз пәніңізге, өзіңіздің тақырыбыңызға қарай ыңғайлайсыз. Және жоғары жаққа барып, новый, создать новый дегенге барасыз. Жаңасын. Одан кейін осындай бет ашылады. Жоғар жағына барасыз да, мен тақырыпты жазып қойдым. Кім миллионер болғысы келеді? Ойлан деген жерге бірінші шығып тұратын. Енді мен сұрағымды қойдым. Мына жерге сұрағымды жазып алам. Біріншісі дұрыс жауап жазасыз. Қалғанына үшеуіне жалған жауаптарды жазып шығасыз. Өстіп әрқайсысына сұраған сұрағына жауаптарын жазып шығасыз. Соңына жарайсың, сен тапсырманы керемет орындадың деген жазу жазамыз. Ол тапсырманы орындап болғаннан кейін шығу қажет. Не тамаша, керемет орындадың деп жазып қоямыз. Енді соңындағы мына көкті басамыз. Просмотры деп. Өзіміздің жасаған тапсырмамызды көреміз. Бірінші 500 теңгеден басталып тұр. Бірінші тапсырма шықты. Индустрияланды бастау туралы шешім қабылданды. Қай жылы? Дұрыс жауапты белгілейміз осы жерден. Келесі сұраққа өтеміз. Бұл тапсырмалған дайындалар. Елу мың теңгеге жетті, міне тапсырмамыз. Екі жүз елу мың теңгеге жетті. Миллионға жеттік. Дұрыс сұрақтарға жауап бердік. Тағы бір сұрақ шығып тұр. Тамаша, керемет орындадың дейді. Қайтадан ойнағысы келсе, қайтадан ойнауды басады. Астыңғы жағында сохранить упражнение дегенді басамыз. Менің жаттығуларым оң жақта міне тұр. Соңғы. Соның ішінде сақтап қоясыз төмен жақта. Тапсырма соңына келген кезде, орындап болған кезінде міне QR код бар. Осыны скрин жасап аласыз, не сақтап аласыз суретке түсіріп. QR код арқылы балаларға берсеңіз болады. Одан ең астына поделиться деп тұр. Соның қасында көшіріп алу тұр, парақша. Соны немесе мына жерде ссылканы көшіріп алу жоғары жағында тұр. Сол арқылы WhatsApp-қа жіберсеңіз, группаға, Telegram-ға жіберсеңіз болады. Өзіңізге сақтап алсаңыз болады. Ссылка арқылы QR кодты қойып қойдым. Осы арқылы тестін тапсырып көрсеңіз болады. Сау болыңыздар.